Саламатсыздар ма, құрметті оқырмандар. Сіздермен бірге математика пәнінің оқытушысы Асетов Амангелді Гумарович. Бүгінгі сабақта сандарға байланысты мәтін есептер туралы айтатын боламыз және осы сандарға байланысты мәтін есептердің классификациясын қарастырамыз. Яғни осы тақырыпқа қатысты есептердің түрлерін атайтын боламыз. Бұл тақырыптың есептерін әр түрлі оқулықтарда әр түрлі атайды. Мен сіздерге осы тақырыптың есептерінің үш түрлі атауын келтіремін. Бірінші, сандарға байланысты мәтін есептер деп аталады. Екінші, арифметикалық шамалар мен амалдарға байланысты мәтін есептер деп аталады. Үшінші, бір оқулықтарда арифметикалық амалдардың компоненттерінің арасындағы байланыс деп аталады. Сонымен бүгінгі сабақта математика пәнінен ұлттық бірыңғай тестілеуде талапкерлерге ұсынылып жүрген мәтін есептердің ішінен арнайы бір түрін, дәлірек айтқанда сандарға байланысты мәтін есептерді немесе арифметикалық шамалар мен амалдарға байланысты мәтін есептерді қарастыратын боламыз. Осы тақырып есептерінің классификациясын келтіреміз. Яғни, қайталап айтамын, бұл тақырыптың есептерін қандай түрлерге бөлуге болады. Сол туралы қысқаша айтып өтетін боламын. Сонымен сандарға байланысты мәтін есептерді мен 5 түрге бөліп отырмын. Біріншісі, әр қайсысы ізделінді қосынының белгілі бір бөлігі болып табылатын қосылғыштардың қосындысын табу. Бұл түрге мен сонымен қатар әр түрлі осы арифметикалық амалдарға қатысты есептерді қосып отырмын. Мысалға, екі санның қосындысы 5-ке тең, көбейтіндісі 6-ға тең деген сияқты жүйе арқылы шешілетін есептерді мен осы түрге қосып отырмын. Екінші, 2 және 3 таңбалы сандардың формулаларын қолдану. 2 таңбалы натурал сан, мысалы үшін 32 санын 3 көбейтілген 10 қосу 2 түрінде жазуға болады. Бұл 32 санының формула арқылы жазылуы. Мысалы үшін 2 таңбалы А санын, мұндағы Б 2 таңбалы санының бірліктер саны, А ондықтар саны қатар жазады да, А мен бұны үстіне сырша қояды. Бұл А мен бұны көбейтілсе емес, ондықтардың саны А-ға тең болатын, бірліктердің саны баға тең болатын екі таңбалы натурал сан дегенді білдіреді. Оны қысқаша 10 көбейтілген А қосу Б түрінде жазады. Сол сияқты 3 таңбалы санның формуласы мысалы үшін А жүздіктер саны, Б ондықтар саны, С бірліктер саны болса, 3 әріпті осылай қатар жазып үстіне сызықша қояды. Бұл 3 таңбалы ABC саны дегенді білдіреді. Сонда бізде А жүздіктер саны, Б ондықтар саны, яғни 100 А қосу 10 Б болады, С бірліктер саны болғандықтан плюс С болады. Мысал үшін 729 дегеніміз ол 7 көбейтілген 100 қосу 2 көбейтілген 10 қосу 9 түрінде жазылады. Сонымен екінші түрі 2 және 3 таңбалы сандардың формулаларын қолдану. Үшінші түрі қосылғыштар қайсы бір сандарға пропорционал, немесе олардың қатынасы берілген. Мысал үшін былай алайық. 40 санын 2-нің 3-ке қатынасындай бөлу. Бұл есептерді шығарудың тәсілдері көп. Мысал үшін 2-нің 3-ке қатынасындай бірінші санды 2x, екінші санды 3x деп алып, осы екеуінің қосындысы 40-қа тең деп шығара салуға болады. Есептердің төртінші түрі белгісіздер прогрессияның немесе пропорцияның мүшелері болып табылады.
Proporsiyanın alғашқы 3 мүшесі берілген, 4-ші мүшесін табыңыз деген сияқты. 5-ші түрі аралас есептер. Кейбір есептерді осы жоғарыда аталған 4 түрдің біреуіне, кейбіреулерінің 2-іне, кейбіреулерінің 3-іне жатқызуға болады. Ондай есептерді аралас есептер деп атап, бөліп қарастыруға да болады. Себебі әркім өзі біледі. Бұл жерде қатып қалған қағида жоқ. Сондықтан есепті есептің шартына қарай отырып, жоғарыда аталған 4 түрдің, мысалы үшін 2-іне немесе 3-іне қатысты есеп деп қарастыруға болады. Олардың әртүрлі жағдайларын біз есептер шығару барысында қарастырып, талдайтын боламыз. Сонымен құрметті оқырмандар, біз бүгінгі сабақта сандарға байланысты мәтін есептердің түрлерін қарастырып, классификация жасадық. Біз математика мен математикалық сауаттылықтан ұлттық бірыңғай тестілеуде кездесетін сандарға қатысты мәтін есептерді негізгі 5 түрге бөлдік. Зейін қойып тыңдағандарыңыз үшін көп көп рахмет. Келесі кездескенше.